Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермен, Рамазан айының оразасы қабыл болсын. Бүгінгі біздің тақырыбымыз осы айда шын мәнісінде мейлінше сауапқа кенелуге тырысамыз, жақсылық жасауда жарысуға тырысамыз. Сондықтан жақсылық жасаудың сауабы турасында әңгіме қозғамақпыз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Республикалық Әзірет Сұлтан мешітінің бірінші наиб имамы Марат Бектазинов. Марат Дәлелханұлы, қош келдіңіз. Енді ең алғашқы сауалымыз шын мәнісінде осы айда сауапқа ие болуға, кенелуге тырысатынымыз анық. Осы жақсылықта жарысудың, жақсылық жасаудың сауабына тоқталып өтсеңіз. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулилля. Уссалату уссаламу аля расулиллях ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Жалпы қасиетті Рамазан айы мұбарак болсын, иншалла. Алла тағала осы айдағы ізгі тілектерімізді, ізгі амалдарымызды қабыл еткен болсын, иншалла. Шын мәнінде Рамазан айы ол сондай бір керемет ай, айлардың сұлтаны. Бұл айда қасиетті Құран түскен, бұл айда сондай жаңағы мың айдан қайырлы болған қасиетті қадір түнімен сүйіншіленген өте керемет ай. Бұл айда шынымен де өзіңіз айтып өткендей, пайғамбар хадистерінде келеді. Жалпы пайғамбар хадистерінде келген ақпарат бойынша, мәліметтер бойынша, бұл айда сауаптар жай кішігірім жақсылықтың өзі парыздың дәрежесіне көтеріліп, ал парыздың дәрежесі 70-тен 700 есеге шейін көтеріледі дейді. Сондықтан шынымен де біздің тілмен айтқан кезде қазір бұл акцияның ай, жаңағы жүгіріп жұмыс істеп қалатын, алланың разылығын тауып қалатын, мейлінше жаңағы жақсылық жасап қалатын қасиетті ай. Енді пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өзі де айтады ғой, жаңағы бір құрмамен болса да ауыз аштырыңдар деп, оның жаңағы сауабының үлкен екенін. Қазір енді мешіттерімізде ауызашарлар болып жатыр, осы жағы қалай болып жатыр? Енді шынымен де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жалпы жомарттықтың асқан люксін көрсеткен ғой бізге. Өзінің қолындағы барымен өзгемен бөліскен. Соның қатарында осы ауызашарға қатысты пайғамбарымыздың керемет хадисі бар: қолдарыңда бір құрмамен болсын, ауыз аштырып өздеріңді тозақ отынан сақтығыңдар. Немесе жаңағы және бір хадисінде кімде кім оразашының аузын аштыратын болса, сол ораза ұстаған адамның сауабы ауыз аштырған адамға да беріледі, және де ол екеуінікі сауабы кемімейді деп жеткізеді. Алла тағала өте жомарт, сауапты жазған кезде Алла тағала еселеп жазады, иншалла. Сондықтан мінекей жалпы ауыз ашардың осындай керемет сауаптары бар екен. Енді біз қазақ халқы ежелден мұсылманбыз. Біздің ауыз ашар дәстүрі, ауыз ашар сүннеті біздің жаңағы салт дәстүрімізге, санамызға әбден кіріп кеткен. Жаңағы ол кез келген қазақ ауыз аштырмайды, ауыз аштырмай қоймайды, міндетті түрде ауыз ашар береді. Сол сықылды осы біздің енді осы үрдістен қалыс қалмай қала мешітінде, осы Нұр Сұлтан қаласында 10 мешіт бар қазіргі таңда. 10 мешіттің барлығында дерлік бүгінгі күнде күнделікті жалпы жиыны 2200 адамға күнделікті қала бойынша ауыз ашар дастархандар жайылып отыр. Бұл дастарханның қонақтары, енді айтатын болсақ, қала қонақтары, қалаға қонақ болып келген жаңағы әртүрлі азаматтар, өзіміздің мешіттің тұрғылықты жамағаттары, шәкірттері бар, апаларымыз бар, студенттер бар, ақсақал қарияларымыз бар. Жалпы мінекей осылай шүйіркелесіп бір жамағат болып, осылай күнделікті ауыз ашып, ауыз ашардан кейін тарауық намаздарына қатысып, өстіп күнделікті Рамазанның кештерін өткізіп жатқан жайларымыз бар. Жақсы, енді бүгінде Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының аясында мешіттеріміз шын мәнісінде жылда дәстүрді алып кетіп жатады. Соның бірі мына жақсылықта жарысайық, жаңа мұқтаждың мұң бөлісі сынды акциялар. Күні кеше Әзірет Сұлтан мешіті үлкен бір шараны ұйымдастырды, ол рухани керуен деп аталыпты. Тамаша болды. Осының нәтижесін және осы жаңағы мен айтып өткен игі шараларға тоқталып өтсеңіз. Жалпы енді еліміздегі Қазақстан мұсылмандарының қара шаңырағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының Қазақстандағы имамдарға қойған төрт негізгі басымдық беретін бағыттары бар. Сол төрт басымдықтың негізгісі ол қайырымдылық шараларын мейлінше жүйелендіріп жаңағы үнемі жасап жүру. Енді әрине жоғарыда айтып өттік қой, қасиетті Рамазан айы ол сауаптар еселенетін ай. Есесіне бұл айда біздің мешіттеріміздің жалпы имамдардың жасайтын қайырымдылығы да одан сайын еселене түседі. Өзіңіз және сөзге тиек етіп өттіңіз, шынымен де осы Рамазан айының бірінші күнінен бастап осы қаланың бас имамы Наурызбай қажы тағандығының бастамасымен жақсылыққа жарысайық, мұқтаждың мұңын бөліс, одан кейін сондай-ақ жаңағы Рамазан керуені деген жобалар қолға алынды. Қазіргі таңда Алла қаласа осы айдың соңына шейін көптеген көп балалы отбасыларды, жалғызбасты аналарды, жаңағы студент жастарды, қарттарды осы өзіміздің жүйелі қайырымдылық жұмыстарымызбен қамтитын боламыз. Сол сықылды Рамазанның алғашқы 10 күндігінде біз Рамазан керуен деген жобаны қолға алдық. Жалпы жобаның аясында 100 отбасына бір айлық азық түлік таратылды. Алла қаласа бұл керуен айдың соңына шейін жалғасатын болады. Күні кеше тағы да бір
жағым жаңалық оқыдым. Енді мешіттің тарапынан шәкірттерімізге ол да бір жақсылық деп ойлаймын. Тігін цехі ашылып жатыр, иә? Осы турасында да айтып өтсеңіз болады. Жалпы енді пайғамбар Мұхаммед ғалейхиссаламның өмірі бәріміз үшін өте үлкен өнеге ғой. Барлық біздің жақсы амалдарымызды пайғамбарымыз ғалейхиссаламның әрбір ісіне негіздеуге тырысамыз. Жалпы пайғамбарымызға көп жағдайда көмек сұрап келген жағдайда пайғамбарымыз көмек көрсететін, қайырымдылық жасайтын. Алайда сол үнемі қол созып өтпеуге, керісінше адам баласын өзін өзі жетілдіріп жаңағы өз кәсіппен айналысуына жағдай жасап, тіпті кейбір кездерде жаңағы қараған шауып келуге, бұта шауып келуге балта беріп, жаңағы сол шауып келген бұтасын сатып, жаңағы өзі кішігірім саудасын бастауды насихат еткен тұстар да бар. Сол сықылды енді біздің осы қолға алған бір шарамыз, жобамыз, ол алтын ине деген қыз балаларға осы үйде отырған қыз келіншектерге арналған осындай бір жобамыз. Шынымен де екі айда 24 қыз келіншек Алла қаласа 3 ауысымда осы тігін үйірмесін аяқтап, осы бір саланы жетім меңгеріп, бір кішігірім маман болып шығады деп отырмыз. Сондықтан бұл жоба да бір бастамасы деп ойлаймын. Алла қаласа бұдан да үлкен бір жобаларымыз бар, жалғасын табады. Жақсы, игілігін көре берсін. Енді Рамазан айында дәл осы айда отырғандықтан оның қасиетін айтпай кетуге болмас. Оразаның сауабы, Рамазан айының қасиеті туралы өзіңізден сұрап отырайық. Енді Құран кәрімде Алла тағала айтады, астағыз билля. Я айюхаллазина аману, кутиба алейкумус-сиям, кама кутиба алялладина мин қабликум, лааллакум таттақун, дейді садақаллаху әл-азим. Яғни Алла тағала айтып отыр, ей иман келтірген пендерлер, сендерден бұрынғыларға да ораза парыз етілгендей, сендерге де ораза парыз етілді, тақуалыққа жетулерің үшін, дейді. Сондықтан шын мәнінде оразаның негізгі мәнісі ол тақуалыққа жету. Енді адам баласы тақуалыққа қалай жетеді? Адам баласы тақуалыққа осы жаңағы жаман әдеттерден, жаман қылықтардан тыйылып, Алланың разылығын табуға тырысу арқылы жетеді. Сондықтан жалпы Рамазан айы ол бір жағынан тек қана таң атқаннан кеш батқанға шейін ашығу деп те қабылдауға болмайды. Себебі пайғамбарымыз Мұхаммед ғалейхиссаламның бір керемет мұбарак хадисі бар. Кімде кім осы ораза бойы таң атқаннан кеш батқанға шейін ораза ұстап, алайда сол бір ай бойы жаман әдеттерінен, өтірік айтуынан, өсек айтуынан, біреудің ала жібін аттап қоюдан тыйылмайтын болса, ол адамның оразасы жай ғана ашығу, дейді. Сондықтан Алла тағала мінекей біздерді осындай жай ғана ашығудан сақтасын. Жалпы ораза ол сабыр мектебі, ораза ол мейірім мектебі, ораза ол кешірім мектебі. Сондықтан ораза ұстаған адамның ол міндетті түрде көзі де ораза ұстау керек, құлағы да ораза ұстау керек, тілі де, жүрегі де, жалпы барлық жағдайда жаңағы ол Алланың разылығын табуға тырысу керек. Және енді айтып өттік қой, Рамазан ол кешірім айы, Рамазан мейірім айы деп. Пайғамбар Мұхаммед ғалейхиссаламның тағы бір хадисі бар. Мән сама Рамадана иманан ихтисабан ғуфира лаху тақаддама мин занбихи, дейді. Кімде кім Рамазан оразасын ниетпен, ықласпен ұстайтын болса, оның барлық күнәлері кешіріледі, дейді. Сондықтан мінекей біздің күнәмізді Алла тағала кешіріп жатқан кезде біз де жалпы қоршаған ортаға, өзіміздің жаңа жақындарымызға, достарымызға, жалпы қоғамға кешірімді болуымыз керек екен. Жалпы кешірімділік ол мұсылманның ең үлкен бейнесі, мұсылманның ең үлкен міндеттерінің бірі. Сондықтан біздің қоғамда қазір кішкене осы да жетіспей жататын секілді. Мына пайғамбарымыз Мұхаммед ғалейхиссаламның өмірі енді біз үшін үлкен өнеге ғой. Осы кешірімділікке қатысты мына тұсқа да бір тоқталғым келіп отыр. Бір күні сахабалар келіп пайғамбарымыздан сұраған екен, я Расулалла, осы жәннатта пайғамбарлардың өзінің бір мақамы болады, дейді. Сол мақамға бізде қалай орналассақ болады, сол мақамда пайғамбарлармен қалай қатар тұруымызға болады деген кезде пайғамбарымыз Мұхаммед ғалейхиссалам кешірімді болыңдар деген. Өзара кешірімді болсаңдар, Алла тағала дәрежелеріңді көтереді және де пайғамбарлармен тең қояды жәннатта, деп. Және де тағы бір хадисінде пайғамбарымыз айтады, кімде кімнің кек алуға жаңағы өштік болған жағдайда жаңағы ары қарай сол өшін алуға мүмкіндігі бола тұра, бірақ сондай да бір жаңағы біреудің бір зұлымдықтарын, жамандықтарын Алла үшін кешіретін болса, қияметтің қайымында Алла тағала сол адамды махшар майданында бүкіл жаратылыстың басына көтеріп, сол пендесін мақтайды, дейді. Одан кейін сол пендесін мақтағаннан кейін бүкіл күнәлерін кешіріп, оны жаңағы жәннаттың төріне кіргізеді, дейді. Сондықтан неке, егер осылай кешірімді болсақ, Алла тағала бізді де кешіретін болады, иншалла. Жалпы енді Рамазан айы өте қасиетті ай. Оразаға тоқталатын болсақ, ораза ол сондай бір керемет құлшылық, ол пенде мен Құдайдың арасында ғана болатын бір әдемі сезімге толы құлшылық. Пайғамбар Мұхаммед ғалейхиссалам Алла тағаланың мына бір сөзін жеткізеді, яғни хадис құдси ғой. Алла тағала айтты, дейді, күллі амал ибн адам ләху илля сиям. Адам баласының барлық амалы
өз үшін дейді. Яғни оразадан басқасы дейді. Барлық амал өз үшін, тек қана ораза ғана Алла үшін болған ораза. Хадистің жалғасында айтып отыр: "Фа иннаху ли", ал ораза мен үшін дейді Алла Тағала. "Ва ана аджзи бихи", және де оның қарымтасын, оның сыйлығын мен өзім берем деп Алла Тағала осылай уәде беріп отыр. Сондықтан және жоғарыда айтып өткендей, жалпы шариғатта барлық құлшылықтар, көзге көрінетін құлшылықтар, намаз, зекет, қажылық, жалпы барлық амалдар, ол өзінің белгілі бір рүкіндері бар, сәждесі бар, рукуы бар, қиямы бар, көзге көрініп тұрады. Қажылыққа келетін болсақ, тауафы бар, жаңа сағиы бар. Ал мына оразаның ерекшелігі бұл көзге көрінбейтін құлшылық. Ол жаңағы Алла Тағала мен пенденің арасындағы өте жасырын болған құлшылық үшін Алла Тағала мінекей осының қарымтасын, осының сыйлығын өзім беремін деп уәделеген екен. Сондықтан мінекей ораза, жалпы оразадан бір ләззат алуымыз керек, оразадан бір рухани керемет кемелдік алуымыз керек иншалла. Оразада бір ай біз жаңағы өзімізді қуаттауымыз керек қой. Белгілі, мынау ұялы телефонымыздың өзін біз күнделікті қуаттамасақ, бірер сағат ол бір күнге жетпей жататын жайы болады. Сол сықылды ораза да ол жаңағы рухты кемелдендіретін, рухты қуаттайтын сондай керемет бір мектеп қой. Осы бір айдың қуатымен Алла қаласа қалған 11 ай келесі Рамазанға шейін жаңағы байсалды, саламатты, сондай керемет Алланың разылығын табуға ары қарай мүмкіндік жасауына себепші болу керек екен. Жалпы сахабалар Рамазанды 6 ай күтіп, 6 ай жылап шығарып салатын болған екен. Ал біздің жағдайда қазір енді кішкене сәл басқашалау, сондықтан көп жағдайда сол пайғамбар ғалейхиссаламның сахабалардың өмірінен осындай тәлім алсақ, бізге оразаның пайдасы өте көп болады деп ойлаймын. Жаңа сөзіңізде Алла елшісін саллаллаху алейхи уассаламды тілге тиек еттіңіз. Оның жомарттығын айта отырсаңыз, Рамазан айындағы жомарттығын еселене түсетінін айта отырсаңыз. Енді пайғамбар ғалейхиссалам шынымен де Рамазан айында өте ерекше құлшылықпен өткізетін болған. Жалпы пайғамбардың өмірі толығымен бізге өнеге ғой. Соның бірі пайғамбар ғалейхиссаламның жомарттығы. Өте көп қайырымдылық жасайтын болған, өте көп қолындағы барын өзінің төңірегіндегі міскіндерге, жағдайы жоқтарға бөлісетін болған пайғамбарымыз. Тіпті бір кездер болған, пайғамбарға саллаллаху алейхи уассалам кеп көмек сұрап келген, пайғамбарымыз қолындағысын берген. Екінші рет біраз уақыттан кейін әлгі адам бәдәуи тағы келген екен. Пайғамбарымыз қолындағысын тағы да бөлісіп жіберген. Үшінші рет келген кезде пайғамбарымыздың қолында беретін түгі болмай қалған. Сол кезде пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалам жаңағы адамнан кешірім сұраған дейді. "Мен сізден кешірім сұраймын. Қазір менің қолымда түгі жоқ, бірақ Алла қаласа менің қолыма тиген сәтте мен сізге соны беремін" деп. Сол кезде бір сахаба тұрып жаңағы өте нетті дейді жаңағы: "Я Расулла, сіз енді неге соншалықты өзіңізді қинап отырсыз, я Расулла? Сіз екі рет бердіңіз, соның өзі жеткілікті емес пе?" деген кезде пайғамбарым жаңағы: "Мен бұл әлемге тек қана жақсылық жасау үшін келдім. Сол жақсылықты жаю үшін келдім" деп жаңағы сол пайғамбарымыз өзінің сахабасына өзінің осындай өнегесін көрсеткен дейді. Сондықтан әрине Рамазан айы сауаптар еселенеді. Бұлай да қанша жақсылық жасасақ та, қанша қайырымдылық жасасақ та, ол оның сауабын Алла Тағала өзі қарымта етіп бере береді. Сондықтан бұлай да мейлінше көп зекет беруіміз керек, көп садақалар жасауымыз керек, көп жақсылықтар жасауымыз керек. Әрине, жалпы жақсылық деген тек қана бір материалдық мүддемен түйіспейді. Жақсылық жасаудың түрлері өте көп. Тіпті пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалам айтады: "Күлімдеп қараудың өзі садақа" дейді. Сондықтан бұлай да мейлінше игілікті істерді, қуанышты көбірек жайсақ, соның өзі садақа болып есептеледі екен иншалла. Енді бұлай да сауапқа кенелгісі келетіндер көп, дегенмен Рамазан айының қасиетін әлі де толық білмей жатқандар да бар. Оның ішінде кейде жаңағы ауқатты адамдарды айтып жатамыз, бизнеске кетіп қолдар тимей жатады. Сол кісілерге бір өзіңіздің жаңағы ойыңызды айтып өтсеңіз. Өмір деген енді бір дерменнің тас сықылды ғой, айналып жатқан. Әлеуметтік жағдай әр адамның басында болатын уақытша құбылыс. Жалпы бүгінгі қолында дүниесі жоқ адам Алла қаласа ертең дүние беріп міндетті түрде ол дәулетті азамат болуы мүмкін. Бүгін аста төк қолында дүниесі бар адам ертең тағдырдың тауқыметін ешкім білмейді ғой Алладан басқа. Ол бәлкім жаңағы қиыншылыққа түсіп міскін болып қалуы мүмкін. Сондықтан дүние деген ол қолдың кірі. Сондықтан жаңағы пайғамбарымыз айтады ғой: "Кедейлік келмей тұрып дүниелерінің қадірін біліңдер, оны жаңағы жақсылық жасап қалуға тырысыңдар" деп. Сондықтан мінекей осы жағдайда жалпы көп жақсылық жасап қалуға тырысуымыз керек екен әрқайсымыз. Қазақта керемет сөз бар: "Жарлы байымай ма, жас өспей ме" деп. Сондықтан көп жағдайда осылай жағдайы төмен, әлеуметтік ахуал төмен отбасыларға қол ұшын беріп жатсақ, онда ол қоғамда тепе-теңдік болады, ол қоғамда мейірімділік болады, ол қоғамға Алла Тағала одан сайын береке береді. Себебі бұған тарих куә. Осы
зекет мәселесі насихатталғаннан кейін, мұсылмандар бір-біріне зекет бергеннен кейін, қоғамдағы әлеуметтік тепе-теңдіктің жаңағы реттелгенін, мұсылмандардың жаңағы барлығы жақсы өмір сүргенін көптеген жаңағы жалпы тарих куә ондай сәттерге. Сондықтан енді Аллаға шүкір, қазір біздің елімізде де бұл үрдіс жақсы жалғасын тауып келе жатыр. Қазір біздің Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының зекет корпоративтік қоры бар. Қазіргі таңда жүйелі жоспарлы түрде керемет жұмыстары жүргізілуде. Жалпы еліміз бойынша, Қазақстан бойынша әртүрлі үлкен-үлкен жобаларды іске асыруда. Көп балалы аналар, әлеуметтік ахуалы төмен отбасыларға, студенттерге, ата-анасынан айырылған жаңағы балаларға өздерінің тағайындаған арнайы жүйелі қайырымдылық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондықтан мінекей осында айтып өтпеске болмас. Осындай жұмыстар жүргізілуде қазір елімізде. Қазақ айтады ғой, жаңағы кең болсаң кем болмайсың дейді, қол ашықтың жол ашық деп жатады. Шын мәнісінде жаңағы жақсылық жасаудың түрі көп, оның ішінде өзіңіз айтып өттіңіз, содан бөлек жаңағы дәл осы айда қандай қайырымды іспен айналысқан дұрыс, жетімдерге көмектесу, жарлы жақыбайларды тамақтандыру сынды тағы да біздің жаңағы көрермендерімізге айта отырайық. Жалпы бұл айда енді мейлінше өзіміздің отбасымыздан, өзіміздің жанұяларымыздан, өзіміздің туыстарымыздан, көршілерімізден жақсылықты бастайтын болсақ, оның сауабы өте көп болады. Сол сықыл және өзіңіз айтып өттіңіз, ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балаларға да кішкене көңіл бөлсек, солардың үйлеріне барып жаңағы қайырымдылықтар жасап, оларға бәлкім бір арнайы бағдарламалар ұйымдастырып, көп қой жалпы жақсылық жасаудың формалары көп, жақсылық жасаудың түрлері көп. Сол іс-әрекеттер жасайтын болсақ, ол да өте үлкен нұр үстіне нұр болады екен иншалла. Жалпы енді біздің қазіргі таңда Астана қаласында осы қайырымдылық саласына еріктілер дейміз ғой, жамағаты да көптеп біз тартып жатырмыз. Қазіргі таңда осы біздің жақсылыққа жарысайық деген, одан кейін мейірімді қала деген, одан кейін нұрлы жүрек деген бірқатар осындай жамағаттарымыз бар. Солар арқылы да біз осындай қайырымдылық жұмыстарды қазір үдемелеп насихаттап жатқан жайымыз бар. Енді Марат Дәлелханұлы, жаңа сөз басында айттыңыз, жамағатқа мешіттеріміз, елордадағы ірі мешіттер барлығы ауызашар беріп жатыр. Одан бөлек келіп жатқан жамағатқа, тағы да түнгі тарауих намаздарына келетіндерге қандай игі істер жасалып жатыр? Жалпы енді қаладағы 10 мешіттің барлығында қазір тарауих намаздарында Құран хатым етіліп жатыр. Құран хатымды білесіздер, осы Рамазан айында арнайы тарауих намазында Фатиханы бастап Насқа дейін қарияларымыз сол әрбір рәкағатта Құранды хатым етеді. Сол Аллаға шүкір, біздің қала мешіттерінің 10-ы да қазір қариялармен қамтамасыз етілген. Әр мешітте кемінде 2 қари хатым оқып жатыр. Алла қаласа сол қасиетті қадір түнінде бірқатар мешіттер көпшілігі сол Құран хатымның дұғасын оқитын боламыз иншалла. Енді одан бөлек жалпы бұл кешенді шара ғой енді. Жамағаттарымыз, ақсақалдарымыз, апаларымыз ауызашарға келеді, ауызашардан кейін тарауих намазына қалады. Тарауих намазы білесіздер, қазіргі таңда сағат 12:30 мен 1:00 арасында аяқталып жатыр. Сондықтан ол кезде кішкене қоғамдық көліктің тоқтап қалатын жағдайы бар. Осыған байланысты жаңағы жомарт жүректі азаматтардың көмегімен осы қалалық біздің әкімдіктің қолдауымен қаладағы 5 мешітке тарауих намазынан кейін қаланың 11 бағытына қатынайтын қоғамдық көлік қойылған. Сол 5 мешітте қазір тарауих намазынан кейін сол қоғамдық көлік біздің жамағаттарымызды, қала тұрғындарын жалпы тасымалдап жатыр қазір. Сондықтан осы шараны қолғабыс білдірген, қолдау көрсеткен азаматтарға да Алладан игілік пен жақсылық тілейміз иншалла. Ол азаматтардың Алла тағала дәулеттерін одан сайын арттырып, отбасыларына жақсылық нәсіп етсін. Енді шын мәнісінде Рамазан айы қарсаңында көпшілігі жаңағы сұрақ туындай бастайды, оразаға қатысты болсын, тағы да басқа. Осы кезде мешіттеріміз қалай жұмыс істеп жатыр? Енді бұл мәселені оңтайлы шешуде әрине қосымша біз үшін үлкен бір құрал ол осы Әзірет Сұлтан Республикалық мешітінен ашылған діни ақпарат беру колл-центр дейміз ғой, колл-орталығы өте мұрындық болып қолғабыс тигізіп жатыр. Жалпы қаңтар айынан бастап дәл қазіргі сәтке дейін 10,000 сұрақ келіп түскен екен. Әртүрлі санаттағы ғибадат мәселесі бар, ақида мәселесі бар, отбасылық мәселелері бар. Ал енді оразаның бірінші күнінен бастап дәл бүгінге дейін мінекей 1,000-ға жуық келіп сұрақ түскен екен. Соның барлығы тек қана ораза туралы. Жалпы сәресінің уақыты, ұйықтап қалған жағдайда қалай болады, ерлі зайыптылардың ораза кезіндегі қарым қатынасы, сапаршының немесе жаңағы сапарға шығып бара жатқан адамның оразасы сықылды, мінекей осындай маңызды сұрақтарға біздің қала тұрғындары сонымен қатар республиканың өзге де өңірлерінен телефон шалып жатқандардың саны көптеп кездесіп жатыр.
Одан бөлек енді қала бойынша біз 30 мыңға жуық бүктемелер тараттық. Жалпы Рамазанның оразасының ерекшелігі, оразаның кестесі, жалпы күнделікті кездесетін қарапайым сұрақтарға жауап беретін осындай жаңағы арнайы бүктемелер мен кестелер таратылды. Кол орталықтың нөмірін айта отырсаңыз, кол орталықтың нөмірі 33-30-30. Жалпы кез келген қазақстандық елорда тұрғыны өзін мазалаған оразаға қатысты, жалпы ғибадатқа қатысты, отбасы мәселесіне қатысты сұрақтары болса, осы телефон арқылы мардымды жауап алуларына болады. Ол біздің кол орталықта 24 сағат осы елордадағы жоғары білімді діни мамандар, теологтар екі тілде жауап беріп жұмыс жасап жатыр қазіргі таңда. Бүгінгі Иман Шуағы хабарына келіп, керемет ой бөліскеніңіз үшін өзіңізге алғыс айтамыз. Қадірменді көрермен, Иман Шуағы хабарының қонағы болған Республикалық Әзірет Сұлтан мешітінің бірінші наиб имамы Марат Бектазин болатын. Жақсылық жасауда асығайық, жасаған жақсылықтарымыздың сауабы бір Алладан еселеніп қайтсын. Аманда жолығайық, қадірменді көрермен.